құрметті көрермен 4-ші шілде күні Нұрсұлтан қаласы әкімдігінің қолдауымен Абай Құнанбайұлының әзім әңгімесі шығармасының желісі бойынша қойылған хореографиялық спектакльдің премьерасы өтті. Иә, белгілі ғалым Қажым Жұмағалиев мың бір түнде мұндай ғажайып оқиғалар сан рет кездесе береді ғой, айтса де әзімнің олардан бір айырмасы алхимия мәселесінің сөз болуы деп жазады. Бұл қойылым Абай Құнанбайұлының аяқталмай қалған шығармасы әзім әңгімесі ертегісінің желісі негізінде сахналанған. Қойылым барысы әзімге кездескен жәдігөй шал тәрізді сұм сұрқиялар, ғалымдар ашқан ғылыми жаңалықтарын баю мүддесіне пайдалануы, әзімнің неше түрлі зымияндыққа тап болуы, өз жолын қайтып айналып келуі табу сынды оқиғалар баяндалады. Абай атамыздың поэмасының желісі бойынша сахналап спектакль қойды. Ол бір, сонан кейін бұл бес спектакль болғаннан кейін бұның ішінде ерекшелігі біздерде классикалық бидің қимылдарын көресіздер, қазіргі заманға сай би қимылдарын көресіздер, ұлттық би қимылдарын көресіздер. Бұл спектакльде мен әзімнің рөлін сомдаймын. Ол әзім деген ол ақ көңіл, андай ашық көңілді, андай бала да, шыжай, да, адамдарға сенгіш деген сияқты ғой. Негізі бұл спектакльде енді Абай Құнанбайұлы жазып андай мың бір түннің бір түні ертегісі бар ғой, соны оқып содан шабыт алып бұл поэманы жазып бастаған.